Италияның портты қаласы Катанияда тоқтаусы жауған нөсер соңы тасқынға ұласты. Қолда бар деректер бойынша көшелер өзенге айналып, көлікпен жүру мүмкін емес. Қазір ғаламторда әлеуметтік желілер арқылы апаттық жағдай жайлы түрлі видеолар тарап жатыр. Метеорология қызметі жауын күшейіп жақынан күндері күн райы нашарлай түсуі мүмкін деп дабыл қақты. Жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір мектептер мен мемлекеттік кеңселер уақытша жұмысын тоқтатып жабық тұр. Билік өкілдері болса, қауіп төнген аудандардағы тұрғындарға сақ болу керектігін ескертті.